Қазақстандық дәрігерлердің жалақысы орташа жалақыдан 2,5 есеге артатын болды. Бұл олардың коронавирус кезіндегі қажырлы еңбегінің өтеуі. Бүгін ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің онлайн отырысында мемлекет басшысы үкіметке осындай тапсырма берді. Жалақы 2023 жылға дейін кезең-кезеңмен көтерілетін болады. Індет тек медицина емес, білім саласы үшін де үлкен сынақ болды. Сондықтан Қасым-Жомарт Тоқаев мұғалімдердің де әлеуметтік жағдайын қоғамдағы беделін арттыруға мән беріп отыр. Мұғалім болам деген жастардың да стипендиясын еселеп бермекші. Жалпы білім саласын дамытуға бөлінетін қаржыны 6 есе көбейтпекші. Алайда мемлекет тарапынан осындай қолдауға ие бола тұра саланың шикі тұстары әлі де бар. Жалған диплом тарату, сапасыз оқулық шығару айта берсе таусылмайды. Ұлттық кеңес мүшелерінің пікірін ескере отырып, президент осы олқылықпен күрестің жолын айтты. Шынар Асанқызының материалын көрейік. 490-да отандық телеарналардан 3000-нан аса телесабақ көрсетілген. Бұрын соңды мұндай тәжірибені бастан өткізбеген ұстаздар үшін бұл нағыз сын сағаттар болған рас. Ең қызығы телеарнадан таратылған сол сабақтарды президенттің өзі де бақылап отырыпты. Сабақ берген мұғалімдердің шеберлігін бүгін жоғары деп бағалады. Действительно, дистанционное обучение. Шынында да, қашықтан оқыту білім саласындағы жаңа бет-бейнелердің танылуына себеп болды. Онлайн сабақтарды қарау барысында мұғалімдердің сабақ түсіндіру тәсілдерімен таныстым. Расында да, олардың арасында зор құрметке лайық жандардың көп екеніне тағы бір рет көз жеткіздім. Президент жастарды педагогика саласына көптеп тарту үшін болашақ мұғалімдерге арналған стипендияны 26 мыңнан 42 мың теңгеге дейін арттыруды тапсырды. Үздік ұстаздар үшін арнайы награда бекітіледі деді және білім гранттарының құнын көбейту арқылы жоғары оқу орындарындағы оқытушылардың да жалақысы артатын болады. Біз білім гранттарының орташа құнын 340-420 мың теңгеден 1 миллион теңгеге дейін көбейту туралы шешім қабылдадық. Яғни грант құны 3 есе артады. Сол арқылы оқытушылардың жалақысын кезең-кезеңмен арттырып, университеттердің материалдық базасын нығайтуға болады. Бұл маңызды қадам. Кәсіптік білім беретін колледждерге де түбегейлі реформа керек, өйткені бұл оқу орындарының ұсынысы қоғамның сұранысына сай келмей отыр. Қазіргі таңда колледждер сол типтік оқу бағдарламаларымен кісен секілді қолдар байланыстаған, ал жергілікті өнерлік кезгеген өнеркәсіптің талаптарына олар мысалы сай бейімделіп бағдарламалар жасай алмай жатыр. Сондықтан осыны қазірден бастап колледждерге толық автономия беру керек. Ғылымсыз экономиканың дамымайтыны анық, бірақ қазіргі заманның трендтер саналатын биотехнология, нанотехнология, IT салаларында қазақстандық ғалымдардың аты озып тұрды өгелі қоймас. Экономикасы дамыған елдерде жалпы ішкі өнімнің 4-5% ғылымға құйылады екен, ал біз небәрі 0,135% қанаға тұтып отырмыз. Президент бүгін салаға бөлінетін қаржыны көбейту керек деді. 2025 жылға қарай оны жалпы ішкі өнімнің 1%-на дейін жеткіземіз. Бірақ ешкім оқымайтын қажетсіз зерттеулерді қаржыландыруға жол бермейміз. Әрбір ғылыми жұмысқа қатаң талап қойылады. Оның нақты әлеуметтік экономикалық, өндірістік және техникалық қайтарымы болуы қажет. Әсіресе медициналық биологиялық зерттеулерге, агроөндірістік ғылымға, жасыл технология мен жасанды интеллект салаларына ерекше мән беріледі. Ал қазақ тілін оқыту ісі бұдан былай оқу орындарынан басталады. Сол үшін президент мәдениет және спорт министрлігінің қарамағындағы тіл комитетін келер жылдан бастап білім және ғылым министрлігіне беру керек дейді. Өйткені тілді оқыту, әдістемелік құралдарды, оқулықтарды дайындауды бір орталықтан басқаруды жөн санайды. Оқулық демекші мемлекет басшысының мектеп оқулықтарына көңілі мүлде толмайтын болып шықты. Вопрос поднимается регулярно. Бұл мәселе жиі көтеріледі. Білім сапасы айналып келгенде оқулықтың сапасына байланысты. Бұл аксиома. Біздегі оқулықтардың сапасы өте нашар. Сондықтан сол оқулықтарды жазған адамдардың жауапкершілігін заңмен бекітуді тапсырамын. Нашар оқулық дайындады ма, онысы жарамай қалды ма, онда жазған адам жауапқа тартылсын. Басқаша болмайды. Оқулықта олқылық барын мамандар да мойындайды. Ол оқулық жазатын сол мектептерде, жоғары оқу орындарында жұмыс істеп жүрген немесе ғылыми орталықтардың мамандары. Оларға пікір айтатында, оларға жаңағы тексеру жұмыстарын жүргізетінде сол өз арамыздағы біздің қатарлас мамандарымыз. Сондықтан осы орта өсуі тиіс кәсіби тұрғыдан. Ал олардың өсуі үшін бір жағынан халықаралық тәжірибені де зерттеу керек. Тәжірибе алмасуды президент те құп көреді. Сондықтан жыл сайын кемінде 100 ғалымды әлемдегі жетекші зерттеу орталықтарында ғылыми тағылымдамадан өтуге жіберетін болды. Мемлекет бұған қаржы бөлуге дайын. Сондай ақ докторлық жұмысқа ден қойғандардың да стипендиясы көбейеді. Докторанттардың көбі отбасылы азаматтар. Олар ғылыммен айналысқан кезінде негізінен стипендиямен
күн көреді. Жұмыс істеуге мүмкіндігі болмайды. Докторанттардың стипендиясын 150 мың теңгеге дейін көбейту қажет. Нәтижесінде 2025 жылға дейін білім саласына бөлінетін қаражат 6 есе, ғылымға бөлінетін қаржы 7 есеге көбеймекші. Бірақ бұл қаржы арзан білім, жалған дипломның жолында шашылмау керек. Қасым Жомарт Тоқаев диплом басып шығаруды үрдіске айналдырған оқу орындарын жабу мәселесін тағы көтерді. Әлі жабылып біткен жоқ, көп. Енді өкінішке орай ондай оқу орындарының артында әртүрлі енді қаржылық, бір басқа топтар тұр. Министрліктерге жағдай бермейді, жаңағы сын айтады, әйтеуір жаңағы қосымша адам салады. Сонша президент тағы да қосымша тапсырыс беріп айтты, біз қолдаймыз. Кеңестің үшінші жиыны негізінен әлеуметтік салаларды реформалауға арналды. Коронавирус пандемиясы бүкіл әлемдегі денсаулық сақтау, білім, бизнес салалары үшін ауыр сынақ болды. Әсіресе еліміздегі дәрі-дәрмекпен және медициналық өнімдермен қамтамасыз етуде де біраз олқылық анықталды. Бізде ғылыми базада білікті мамандар да бар. Фармологиялық зерттеулер жүргізу үшін тәжірибеміз де жеткілікті, бірақ нарықтағы дәрілердің 88% сырттан келеді екен. Президент үкіметке отандық фармацевтика өнеркәсібін дамыту жоспарын жасауды тапсырды. Шынар Асанқызы, Әлібек Әлиев, Президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар. Бүгінгі жиында шағын мектептерді дамыту, ол жерлерге білікті мұғалімдерді тарту туралы президенттің тапсырма беруі қуантты. Білікті ұстаздан тәлім алу талай баланың арманы. Рас айтасыз, олардың білім деңгейін қазір қаладағылармен салыстыруға аса келмейді. Дұрыс түсініңіздер, бұл ауылдағы ағайынды кемсіту емес. Әрбірімізді алаңдатуы тиіс шындық осы. Мамандар ауыл мен қала арасындағы сапа алшақтығы 1,5 жыл тіпті, одан да көп уақытты құрайтынын айтып дабыл қақты осы отырыста. Мәселені бұлай қалдыру жарға жығады. Ендеше не істемек керек? Ол жайлы әріптесім Ердәулет Ыбырайұлы айтып беруге әзір. Ердәулет, кеш жарық, жалпы түйткілдің түйінін қалай шешсек? Кешірек, рахмет әртістер. Әдетте табиғи маймен құрт жеп, айрамен сүт ішуді аңсағанда ауылды еске алатын әдетіміз бар. Бүгін жеп ішу емес, ондағы білім беру жайын президенттің өзі бастап мемлекеттік деңгейде көтергені ауылдағы ағайынды бір марқайтып тастады. Енді мәселеңмен танысып, оны былай-былай реттейік деп, шешу жолын, уақытын, бағытын көрсеткені кімді де болса қуантады. Көбіміз қаланың жайлы өміріне бойымызды үйретіп аламыз да, ауыл алтын бесік дейміз. Бірақ әңгіме туған өлкеде еңбек етуге келгенде кежегеміз кері тартып қалады. Неге? Жауабын бәріміз білеміз. Жастарды ынталандыру керек. Ол үшін олардың жалақысын өсіріп, қазіргі таңда міне стипендиялар көтерілмекші. Енді жергілікті билік сол мұғалім болып барған жастарға жағдай жасап, баспанамен қамтамасыз етіп, сонда жағдайлар жасаса, мен ойлаймын, ауыл мектептерінде білім сапасы едәуір көтеріледі. Ал әзірге елді мекендерде көбіне көп зейнет жасына шыққан мамандар еңбек етіп жүр. Оның өзінде мұғалім жетіспейді. Содан универсал мамандар пайда бола бастады. Қалжың аралас әңгіме, бірақ астарында ауыр шындық жатыр. Тырнақ ішінде айтсақ, мектеп директоры кім? Бәкең әдебиеттен кім оқытады? Бәкең тарихтан кім береді? Тағы да бәкең шет тілінде де кейде сабақ беріп жүрген сол бәкең ғой. Осыдан кейін сапа туралы жаға ашып айтудың өзі қиын. Міне, мемлекет басшысының қала мен ауыл арасындағы білім сапасының арасы жер мен көктей болып барады деп қынжылып отырғаны осы. Білім берудегі қала мен ауылдың арасындағы айырмашылықты жою, бұл біздің еліміздегі халықтың, жастардың басым көпшілігінің әлеуметтік лифтілерге және сәйкес келуіне қарама қайшы келеді. Екінші, біздің елімізде цифрлық білімдің кеңейту. Өйткені біздің азаматтардың басым көпшілігі бүгінгі таңда осы цифрлық технологияны меңгеруде әлі кенже қалып жатыр. Оның бірнеше себебі бар. Карантинге байланысты қашықтан оқуға мәжбүр болдық. Бірақ бұл бастама әсіресе ауылдық жердегі ғаламтор жұмысының нашарлығын көрсетті. Одан қалды, оқушылар мен мұғалімдердің бәрінде компьютер мен планшет сияқты аса қажет құралдар болмады. Кеңсеге осының салдарынан телеарналарды арқылы сабақ беру тәжірибесін іске қостық. Осыны үнемі практикаға енгізсек деген сарапшылардың ұсынысы айтылды. Бұл ауылдағы жастардың сапалы білім алуына тікелей әсер етеді, дейді сарапшылар.
енді қарап отыратын болсақ, біз сол 30 жылда бір жай бір ат жаптыру, той жасау, ата-бабамызға тас орнатудан араспай келдік. Қанша қанталы азаматтар болсақ та, ұлттық деңгейде жұмыс істеу ол қолға алынған жоқ болатын. Міне, соған президент жол ашқалы отыр. Осыған да сүйеніп, осы мәселені, мектептердің мәселесін, құрылыс мәселесін шешіп алуға болады. Интернетте оқып жүр талай қазақ баласы. Бұл жерде кеңесте бұл мәселеде көтерілді. Атап айтатын болсақ, алдағы 2025 жылға дейін 100-ден астам ауылдық жерлерде интернет салынады. Оның сиымдылығы 11 мың оқушыға арналған. Сондай-ақ ауылдық жерде спортты дамыту мақсатында 700 спорт зал бой көтеретін болды. Қорыта айтқанда, алдағы 5-10 жылда білім саласында төңкеріс жасамасақ, көштен кеш қаламыз. Бұл істі іске атқаруда білім министрлігі ғана емес, басқа да мемлекеттік органдар, жалпы қоғам атсалысу керек. Сонда алар асуымыз көп болады. Әртістер, бүгінгі мен дайындаған ақпараттарын рет осындай. Ердәулет, мәліметіңізге рахмет. Хабарымызды жалғастырамыз. Ал докторанттардың шәкіртақысын арттыру мен студенттерді даярлауға бөлінетін қаржыны ұлғайту білім сапасын арттыруға септігін тигізеді. Президент жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелері осындай пікірде. Өйткені қалай болғанда да көп нәрсе жалақыға келіп тіреледі дейді саясаттанушы Расул Жұмалы. Жалақы жақсы болса, білім саласына дарынды жастар көп келе бастайды. Қоғамдық кеңестің онлайн форматта өткен отырысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев дипломды оңды-солды бере-беретін жоғары оқу орындарын жабу керек деді. Европа болсын, Америка болсын, Канада болсын. Оларда бір студентке шамамен 10-13 мың доллар жылына бөлінеді екен оқылуына. Бізде бұл көрсеткіш мың доллар. Әрине, бәлкім сол Американың деңгейіне жетпесек те, осыны еселеп көтеру, бұл да айналып келгенде сол білімнің сапасын арттыруға, жаңаға алғашқы 500-дік рейтингіне, я болмаса 100-дік рейтингіге енгізу. Әрине, тек қана қаржыландырумен емес, бұл жерде талап та болу керек, жауапкершілік те, оның да нақты тетіктері көрсетілді. Ал белгілі журналист Дәурен Қуат қоғамдық кеңестің отырысы сирек өтсе де келелі мәселелерді шешіп отыр дейді. Бүгінгі ұсыныстардың да жүзеге асатынына сенім білдірді. Білім телеарнасын ашу туралы бастамада құптарлық қой дейді ол. Карантиннің кезінде білімді телеарналар арқылы беруге болатындығын және үлкен мықты педагогтарымыздың, мұғалімдердің жаңағы тәжірибесін бөлісуге болатындығына көзіміз жетті. Демек, біз білімді құрметтеуіміз керек болсақ, білімге деген назарды сондай үлкен назар аударатын болсақ, білімді сол бірінші орынға қоятын болсақ, онда бізге оны ақпараттандыру жағынан назар аударуымыз керек. Демек, білім арнасы деген өте керек екен. Осы президент жанынан құрылған ұлттық қоғамдық сенім кеңесі қоғамға қажет екенін анық аңғартты. Осы тұста Қазақстанның әлеуметтік саяси дамуына енгізген басты үш аспектісін атасақ. Біріншіден, бұл халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясындағы азаматтық құқықтық қоғам қалыптастырудың алғышарттары мен маңызды тетігі. Оның аясында қоғамдағы өткір мәселелер ашық талқыланып, оның қатысушылары үкіметке халықтың үнін жеткізуде. Екіншіден, ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелері президентке қордаланған түйткілді мәселелерге қатысты жаңа шешімдер ұсынады. Үшіншіден, кеңес билік пен халық арасындағы байланысқа тың серпін беріп, алтын көпірге айналып десе болады. Сонымен қатар, президент ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелерімен әрдайым жеке-жеке кездеседі. Олардың жасаған ұсыныстары негізінде үкіметке нақты тапсырмалар беріп, шешім қабылдайды. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесі көтерген экономика, саясат, әлеуметтік проблемалар қай-қайсысында болмасын нақты нәтиже бар. Мәселен, шетелдік компанияларда жұмыс істейтін қазақстандық жұмысшылардың құқығы бұзылғаны туралы 1000-ға жуық дерек анықталды. Осыдан кейін сырттан жұмыс күшін тарту квотасы 40%-ға қысқарды. Демек, келешекте еңбек нарығын тек отандық мамандар алмастыруы керек. Сонымен қатар, бірқатар заң жобаларына сараптама жүргізіп, парламент пен мәслихаттағы әйелдер мен жастар саны 30%-дан кем болмауы тиіс деген шешім қабылданды. Бұл ұлттық қоғамдық сенім кеңесі жасаған жұмысының бір парасы ғана. Ең бастысы, кеңес мүшелері осы міндеттерін атқаруда міндетті түрде қоғамның пікірін ескереді.
Адам капиталы дейміз, ол экономикамен тығыз байланысты. Бүгін мемлекет башысы Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы экономикалық өсуді қалпына келтіру жөніндегі мемлекеттік комиссия құру туралы жарлыққа қол қойды. Сонымен білім саласында да оң өзгерістер болмақ. Себебі бүгін президент білім гранттарының орташа құны 340-420 мың теңгеден 1 миллион теңгеге дейін көбейетіндігін айтты. Грант құны 3 есе артады, ал еліміздің 10 жоғары оқу орны әлемнің үздік 500 университетінің қатарына қосылуы керек. Берлинген межеге 2025 жылы жетуіміз қажет. Тағы осы аралықта кемінде 90 мың орындық жатақхана салынуы тиістігінде президент баса айтты. Қос дипломды бағдарламаларды студенттердің жоғары оқу орындарының оқытушы профессорлық құрамының ішкі және сыртқы академиялық ұтқырлығының түрлі формаларын дамыту қажет. Қазақстандық университеттердің базасында шетелдік жетекші жоғары оқу орындарының кампустарын ашу керек. 10 университетте академиялық басымдық деп аталатын студенттердің тұруына қауіпсіз әрі жайлы орталықтар құрылуы тиіс. Ұстазы мықтының ұстамы мықты. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің үшінші отырысында педагогикалық мамандықтарға оқуға түсу үшін біртіндеп талапты күшейту керектігін айтты. Сондай-ақ жастар арасында мұғалімдердің мәртебесін көтеру мақсатында болашақ ұстаздардың шәкіртақысын 26 мың теңгеден 42 мың теңгеге дейін ұлғайтуды ұсынды. Педагогтарды арнайы жоғары оқу орындары дайындау керектігі айтылды. Ұстаз білікті болса, шәкірті білімді әрі тәрбиелі болады дейді кеңес мүшелері. Болашақта, мысалы үшін осылай төтесінен, көлденеңінен келген азаматтардан ақырында барылып, шын мәніндегі кәсіби мұғалімдердің келгені керек қой бізге. Қазақстанның патриоты болу, елді құрметтеу, мемлекетті құрметтеу, адаммен жа сөйлесе білу, үлкенмен сөйлесе білу деген сияқты нәрселерді көбірек айтып, осы білім беру жүйесін енгізетін мәселенің бірі деп ойлаймын. Бүгін өткен ұлттық қоғамдық сенім кеңесінде халықтың көкейінде жүрген біраз мәселе айтылды дейді сенаторлар. Отырыста медицина, білім беру саласы сынды өзекті тақырыптар қаузалды. Енді президент айтқаннан кейін бұның барлығы заң аясында көрініс табу керек деген пікірде депутаттар. Мемлекет басшысы берген тапсырмаларға сәйкес үкімет тиісті шараларды қабылдап, жаңа заң жобаларын әзірлеу керек. Осы ретте парламентке де ерекше жауапкершілік артылмақ. Парламентке осы биылғы жылдың ішінде бірнеше заңдар келіп түсуі мүмкін. Ол заңдар мына білім беру саласы туралы заңдар келіп түседі. Ғылым туралы заңдар қазір мәжіліске келіп түсіп жатыр. Одан кейін жаңағы мына жоғары оқу орындарының мұғалімдеріне байланысты заңдар да келіп түсуі мүмкін. Сосын мына шәкіртақы көбеюге байланысты заңдардың аясында заңдық жағынан ол көрініс табу керек. Еліміздің биологиялық қауіпсіздік туралы заң қабылдауға жеттігі бүгінгі таңда туындады. Медицина саласында да және жоғары оқу орындар саласында да бірқатар әлеуметтік саяси реформалар қажеттігін дұрыс өте орынды атап айтты. Сондықтан да бүгінгі мемлекет басшысының ұсыныстары өте бүгінгі заманға сай болып отыр, және мен оны өте қолдаймын. Сондай алдағы 5 жылда елде 20 ірі клиника бой көтереді. Бұл жайында бүгін ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 3-ші отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. 2025 жылға дейін денсаулық сақтау мекемелерін медициналық техникамен 100% қамтамасыз ету керек. Президенттің айтуынша, клиникалардың құрылысы мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде жүзеге асырылады. Бұл тапсырманы үкімет пен әкімдер мүлтіксіз орындау тиіс, себебі бүкіл әлемде пандемия қайта өршіп кетуі де мүмкін. Сол үшін жұқпалы ауруларды емдейтін клиникалардың барлығын халықаралық стандарттарға сәйкестендіруіміз керек, деді президент. Сонымен қатар дәрігердің жалақысы экономикадағы орташа жалақыдан 2,5 есе артық болуы тиіс екендігін де қадап айтты. Коронавирус пандемиясы бүкіл әлемдегі денсаулық сақтау жүйесі үшін шын мәнде ауыр сынақ болды. Бұл ахуал елімізде кәсіби дәрігердің тапшы екендігін анық аңғартты. Бұған еңбекақының аздығы, мамандықтың беделді болмауы, дәрігерлер құқығының қорғалмауы себеп болып отыр. Түрлі сала мамандары ішінде ең төмен жалақыны дәрігерлер алады. Олардың айлығы экономикадағы орташа жалақыдан 2,5 есе артық болуы керек. Бұл көрсеткішке 2023 жылға қарай қол жеткізу қажет. Осы күрделі кезеңде баршамыз медицина мамандарының қажырлы еңбегіне куә болдық. Денсаулық сақтау министрлігінің дерегінше елімізде 9304 адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Ал қауіпті індеттен 4746 адам жазылып шықты. Өкінішке қарай 37 науқас қайтыс болды.
Ал денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов еліміздің бірқатар өңірінде вирус жұқтырған науқастар саны артты деп хабарлады. Мысалы, теңіз кенішінде мыңнан аса науқас тіркелді. Құрылыс кәсіпорындары мен әскери бөлімдерде де ауруды жұқтыру деректері жиілеген. COVID-19 вирусын анықтау барысында елімізде 711 мың тест жасалыпты. Қазір 4653 науқас ем алып жатыр. Олардың арасында 355 бала бар. Жалпы науқастардың 85%-нің жағдайы жеңіл деңгейде, бірақ 58 адам ауру халде жатыр. Ал 543 науқастың жағдайы орташа деп бағалануда. Елжан Біртановтың айтуынша, науқастардың 70%-інде ауру белгілері байқалмағаны анықталған. Көп жағдайда осы азаматтардан сұрақтар түсіп жатыр. Мен ауырмаймын, ешқандай симптомдарым жоқ. Неге мені карантин немесе ауруханаға жатқызады? Оның себебі бұл өте маңызды. Себебі осындай симптомсыз аурулар басқа азаматтарға инфекцияны жұқтыруға мүмкіндігі бар. Ол белгілі жағдай. Сонымен бүкіл дүние жүзде денсаулық ұйымның кеңесі бойынша басқа да ғылыми зерттеу жұмыстың негізінде осындай симптомсыз азаматтарды изоляцияға жіберуіміз керек. Бұрыннан біз оларды ауруханаға жатқызамыз, қазір мүмкіндік болса үйлерінде немесе арнайы карантиндік стационарлыққа жатқызып, басқа халықтан ажыратуымыз қажет. Бүгінгі күн еліміздің медициналық қауымдастығы үшін айтулы әрі алғысқа толы күндердің бірі. Себебі ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің үшінші отырысында президент дәрігерлердің көкейінде жүрген көптеген мәселені қозғай отырып, оларды шешу жолдарын көрсетті. Медицина ғылымдарының докторы, ұлттық ғылыми медицина орталығы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Абай Байгенжин осындай пікірде. Арнамызға берген сұхбатында ол мемлекет басшысының тапсырмаларына қатысты өз ойымен бөлісті. Первое это декриминализация. Біріншіден, дәрігерлердің әрекетін декриминализациялау. Ешбір дәрігер өз пациентіне зақым келдіргісі келмейді. Әртүрлі жағдайлар болады. Науқастарда бірнеше созылмалы аурулары болады. Сондықтан дәрігерлер көмектесе алмайтын жағдайлар кездеседі. Осындай кездерде қоғамның сенімі азаятын белгілі. Осы ретте мемлекет басшысының дәрігерлерді қылмыстық жазаға тарту мәселесін жан-жақты қарау керек дегені көңілге қонымды ой болды. Өнеркәсіптік нысандарда қауіпсіздік шаралары дұрыс қарастырылмаған сияқты. Өйткені биыл жыл басынан еліміздегі өнеркәсіптік нысандарда 365 жазатайым оқиға тіркелді. Осылайша 413 адам жарақат алған. Келсем, жалпы өндіріс ошақтарында техникалық ақау салдарынан жарақат алу азаймай тұр бүгінде. Бұған қоса апатты құтқару қызметінің кәсіби даярлығы мемлекеттік бақылаудан шет қалған. Міне осындай олқылықтарды жою үшін әзірленген заң жобасын бүгін мәжіліс депутаттары бірінші оқылымда мақұлдады. Индира Жылқайдароваға сөз берсек. Соңғы кезде өнеркәсіптік нысандарда техногендік апаттар үш есеге көбейген. Президент осы келеңсіздікті жою тетіктерін ойластыруды өз жолдауында тапсырды. Мәжіліс мақұлдаған құжат дәл осы өнеркәсіптік қауіпсіздікке қатысты. Ең әуелі депутаттар апатты құтқару қызметін бақылауға назар аударды. Себебі олар соңғы үш жылда аттестациядан өтіп жүрген жоқ. Бұл қауіпті еселей түспесе азайтпайды. Сондықтан мәжіліс депутаттары аттестацияны жаңғыртуды ұсынды. Егер азаматтық қорғаныс төңірегінде апаттық құтқару қызметтерін бақылап, даярлау механизмі бекітілген болса, өнеркәсіптік қауіпсіздік саласында бұл мәселе шешілмеген. Салдарынан қауіпті өндірістік нысандарда кәсіби емес ұйымдардың жұмыс істеуі жиілеп, жарақат алу көбейді. Сондықтан депутаттар аттестацияны енгізіп, апаттық құтқару қызметтерін мемлекеттік бақылау жөнінде түзетулер енгізді. Айта кетейік, елімізде 900-дей құтқару компаниясы тіркелген. Былтыр апаттық құтқару қызметі Тау-кен көмір саласы кәсіпорындарына 490 рет шыққан. Заң негізінде оларды аттестациялауды өткізу тәртібін өкілетті орган бекітеді. Біз өңірлердегі кәсіпорындарда болған кезде өндірістік бақылау мен кадр қызметінің функцияларын бір бөлім немесе тіпті бір адам атқаратынын көріп жүрміз. Мұндай жағдайда өндірістік бақылау тек формальды түрде атқарылатыны анық. Осы нормалар қабылданғаннан кейін жағдайды өзгерту үшін қандай шаралар қабылданатын болады? Кейбір кәсіпорындарда формальдық бір орында тіркейді, бірақ негізі өз жұмысын дұрыс деңгейде орындай алмайды. Себебі оның құқықтық мүмкіндігі жеткілікті емес. Енгізілген өзгерістер ол деген бізге сол тұлғалардың
дәрежесін көбейту деген. Единый инструкция болады. Сол единый инструкция бізден министерліктен, бізден комитеттен әр кәсіпорындарға беріледі. Депутаттар енгізген тағы бір түзету өндірістік нысандарды профилактикалық қадағалауды кәсіпорынға бармай-ақ жүргізу тәртібі көрсетілген бап алынып тасталды. Себебі қауіпті нысандардың техникалық жайын қашықтан кабинетте отырып тексеру ақылға сыймайды. Өндіріс ошағын оған бармай, қалай тексеруге болады? Депутаттар бұл норманы алып тастады. Осыған қатысты ұлттық экономика министрлігінің пікірі қандай? Министерство экономики также. Ұлттық экономика министрлігі депутаттардың түзетулерін қолдайды. Яғни өнеркәсіптік нысандарда алдын ала бақылау тікелей ол жерлерге бару арқылы жүзеге асырылмақ. Құжатта қауіпсіздікке жауапты лауазымды тұлғаның өкілеттілігі артатынын да көрсетілген. Ол жұмысшылардың өміріне қауіп төнген сәтте өзі шешім қабылдап өндірісті тоқтатуға да құқылы. Біздің бастамамыз бойынша олардың жылжымалы қоймалары, араластыру және жеткізу зарядтау машиналары, жарылғыш заттарды дайындауға арналған мобильді және стационарлық қондырғылар қауіпті техникалық заттарға жатқызылды. Осылайша мемлекеттік қадағалау қалпына келтірілді. Өндірістік процесте жарылғыш материалдарды пайдаланатын ұйымдардың уәкілетті органының бөлімшелеріне оларды есепке алу жөнінде ақпарат беру міндеті бекітілді. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин жаңа заң өндіріс басындағы жұмысшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етіп қана қоймай, әлеуметтік инфрақұрылымды мемлекеттік бақылау күшейетінін атап өтті. Әсіресе жолаушылар лифтлері, қазандықтар мен сауда үйлеріндегі жеделсатылардың жұмысын қадағалауға да екпін берілмек. Индира Жылқайдарова, қорытынды жаңалықтар. Алматыдағы блок бекеттегі жол көлік апатына байланысты жергілікті полиция департаментінің басшылығына қатысты шешім шығарылды. Тексеріс нәтижесі көрсеткенде жеке құрам арасында алдын алу жұмыстарын жүргізуде олқылықтар болған. Тәртіп бұзған қызметкерлерге қатысты тиісті шаралар дер кезінде қолданылмаған. Журналистерге ақпаратты бұрмалап ұсыну фактілеріне де баға берілді. Осының бәрін ескере келе ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевтың бұйрығымен Алматы қаласы полиция департаменті патрульдік полиция полкі командирінің орынбасары Сатаев, департаменттің кадр саясаты басқармасының басшысы Мырзабеков, жеке құрам бойынша инспекция басшысы Ақылбеков лауазымдарынан босатылды. Ал жергілікті полиция қызметінің басшысы Саттаровқа, өзіндік қауіпсіздік басқармасының басшысы Көкірекбаевқа, департамент басшысының орынбасары Нашарбековке қызметіне толық сәйкес еместігі ескертілді. Сондай-ақ департамент басшысының бірінші орынбасары Алмасбековке, бөлім басшысы Әзірбекке және полиция департаментінің басшысы Таймерденовке кемшіліктер үшін қатаң сөгіс жарияланды. Ал Павлодар облысының бұрынғы әкімі Болат Бақауов 3 жыл 6 айға сотталды. Ол өмір бойына мемлекеттік қызметте және ұлттық компанияларда жұмыс істей алмайды. Сондай-ақ барлық мемлекеттік наградаларынан айырылды. Айта кетейін, Болат Бақауовтың қылмыстық ісі жеңілдетілген тәртіппен қаралды. Ол прокурормен процессуалды келісімге келген. Экс-әкімге қылмыстық кодекстің 361-ші бабы 4-ші бөлігі 3-ші тармағы бойынша айып тағылған еді. Сот онлайн режимде өтті. Оған Skype арқылы бақ өкілдері де қатысты. Еске салсам, Болат Бақауов өзінің лауазымдық өкілетін асыра пайдаланып, жақын туысына тиесілі кәсіпорынның төленбеген салығын 200 миллион теңгеден 5 миллион теңгеге азайтуды талап еткен. Нақты осы жағдай облыс әкімін қамауға алуға себеп болды. Бақауов 2020 жылдың 15 қаңтарында қамауға алынған еді. Сот үкімі 15 күннен кейін күшіне енеді. Қылмыстық жауапкершілікке тартылған облыстың бұрынғы әкімі белгіленген мерзім аяқталғанша пробациялық бақылауда болады. Енді шетелден бірер ақпар. Әлем бойынша бір тәулікте коронавирус тағы 100 мыңдай адамнан табылып, оны жұқтырғандар саны 5,4 миллионнан асты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегі осындай. Ал америкалық Джонс Хопкинс университетінің есебінше COVID-19 анықталғандар қатары 5,6 миллионға таяп, 350 мыңнан астамы қайтыс болды. АҚШ вирус жұқтырғандар мен қайтыс болғандар саны бойынша әлемде бірінші орында. Онда инфекция 1,6 миллион адамнан табылып, 100 мыңдай науқас көз жұмды. Бір ғана Нью-Йорк штатында 23 мыңдан астам адам осы кеселдің құрбаны болды. Латын Америкасы індеттің жаңа ошағына айналды. Онда күн сайын сырқатқа шалдыққандар саны Еуропа мен құрама штаттардағыдан да көп.
Панамерикалық денсаулық сақтау ұйымының өкілдері осылай деп мәлімдеді. Әсіресе Бразилия, Перу және Чилиде індет өршіп барады. Бразилияда кешелі бері вирустан 1 мыңнан астам науқас көз жұмған. Індет жұқтырғандардың қатары 390 мыңнан асып жығылады. 24 мыңы қайтыс болды. Ал Аргентина билігі Кильмес қаласындағы 5 мыңнан астам тұрғыны бар ауданды карантинге жауып тастады. Бұған аймақта коронавирустың кең етек жаюы себеп. Жалпы қазір Аргентинада 13 мыңнан астам адамнан инфекция анықталған. Қытайдың Ухань қаласында коронавирус жұқтырған, бірақ сырқат белгілері білінбеген 206 адам анықталды. Бұл тұрғындарды жаппай тексерудің нәтижесі. 10 күн ішінде одан 6,5 миллионнан аса адам өткен. Мамандардың айтуынша, вирусты жұқтырған адамдардың 3-тен 1 бөлігі мұны сезбеуі мүмкін. Еске сала кетейік, Ухань қаласында 50 мыңнан аса адам дертке шалдығып, 3800-ден астамы қайтыс болды. Осыдан бірер апта бұрын шаһардағы аудандардың бірінде індет қайта анықталып, жергілікті билік тұрғындарды жаппай тексеруді ұйғарған. Оңтүстік Кореяда бір тәулікте 40 адамнан коронавирус анықталды. 37-сі жергілікті тұрғын, қалғаны сырттан келгендер. Жалпы бұл елде 11 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырған. Қауіпті дерттен 269 адам қайтыс болды. Осы айда Сеулде індет қайта өршіп, кейбір шектеу шаралары қайта күшейтілген болатын. Алайда қазір жағдай тұрақталып, мектептер біртіндеп ашылып жатыр. Балабақшалардың жұмысы да жандана бастады. Жергілікті билік мекемелердегі санитарлық талаптардың сақталуы жіті қадағаланады дейді. Елімізде де ереже сақталмаса, карантин талабы күшейтілуі мүмкін. Солтүстік Қазақстан облысының әкімі Құмар Ақсақалов брифинг барысында осындай мәлімдеме жасады. Себебі өңірде санитарлық нормаларды тиісті деңгейде орындамай отырғандар әлі де бар. Мәселен, құзырлы орган өкілдері соңғы 2 аптада 2 мыңнан астам кәсіпкерлік нысанын тексерген. Нәтижесінде 227 кемшілік анықталды. Бұл олқылықтарды енді уақытылы түземесе, нысандар соттың шешімімен карантин аяқталғанша жабылуы мүмкін. Айта кетейін, өңірде COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны 49-ға жетті. Оның жартысы шетелден келгендерден анықталған. Облыстың шекарасы жабық болғанымен, вирустың таралып кетуі қауіп өте жоғары. Елімізде өсім байқалады. Сондықтан тұрғындарды қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырамын. Егер жағдай қиындайтын болса, карантин режимін күшейтуге тура келеді. Ал Қостанай облысында мейрамхана, дәмханалардың жұмысына қайта тыйым салынуы мүмкін. Бұл туралы аймақ басшысы брифинг барысында мәлімдеді. Мұндай шешім қабылдауға күнделікті рейдтік тексерулер нәтижесі себеп болған. 25 мамыр күні аймақта карантиндік жеңілдету шаралары енгізіліп, бірқатар шектеулер мен тамақтану орындарының қызметі қайта жанданған. Алайда мейрамханалардың дені бас санитарлық дәрігер бекіткен талаптарды сақтамайтын болып шықты. Олар 30-дан аса адамға дастархан жайып, келушілердің бетпердесіз емін-еркін жүріп тұруын шектемеген. Бүгінде облыс бойынша 131 коронавирус инфекциясы тіркелген. 60 адам індеттен жазылып шықса, Жітіқара ауданының 2 тұрғыны көз жұмған. Егер инфекция өсіп жатса, айтқанда адамдардың саны өсіп жатса, дәлірек айтсақ, онда біз тыйым саламыз. 15-ші маусымға дейін біз рұқсат бермейміз. Шектеу қойылып отыр 15-ші маусымға дейін. Егер 8-інде де қараймыз, бірінші маусымға біз бұл мәселені қарастырмаймыз, 8-ші маусымды қарастырамыз. Егер жағдай жақсарып жатса, рұқсат береміз. Ал Алматы облысында індет жұқтырғандар қатары артты. Мәселен, Талдықорған қаласында бір тәулік ішінде коронавирусқа шалдыққандар көрсеткіші 27%-ке көбейген. Яғни сырқаттанғандар саны 60 адамға жетті. Эпидемиологиялық жағдайдың күрделенуіне байланысты шаһарда қауіпсіздік талаптары күшейтілген. Санитарлық бекеттер жолаушыларды қала аумағына тексеріп кіргізуде. Ал шаһар ішіндегі қызмет көрсету мекемелерінің талапқа сай болуын арнайы құрылған жұмыс тобы бақылауға алды. Екі мобильный топ бар, Талдықорғанда демалыс күні, сенбі күні, бүгін, кеше бүгін рейд жасап жүрміз. 370 хаттама толтырылды, бірақ түсіндіру ғана. Бұдан кейін көрескен бұзылшылық болса, біз сотқа жолдаймыз. Сотта айыппұл салынады, 8 мың теңгеден 555 мың теңгеге дейін. Егер және көрескен бұзылшылық болса, объект нысандардың жұмысы тоқтатылады. Лаура, жығылғанға жұдырық деген сипаттаманы келесі сюжетіміздің кейіпкерлеріне қатысты қолданса болатын секілді. Келісемін, карантин кезіндегі басты сақтық шарасы қол жуу болса, шығыстағы Глубокий ауданындағы Белоусовка кентінің тұрғындары бұл тәртіпті шарасыздықтан орындай алмай отыр, өйткені
қол тұрмақ шерге де ауызсу тапшы көрінеді. Оларға ауызсу тек кестемен ғана берілі деген. Халқын айтуынша, оның өзі сапасыз. Әбден ескірген су құбырында тазалық талаптары сақталмайды. Ал аудан әкімдігі көп қабатты үйлерге келетін су құбырын жаңалауды 3 жыл бұрын жоспарлаған екен. Алайда ол әлі сөз жүзінде қалып отыр. 10 мыңға жуық тұрғыны бар ауыл сапалы суға қашан қол жеткізеді? Әріптесім Олжас Керейхан білуге тырысты. С наступлением благоприятной погоды. Қыста біз жұмысқа кірісе алмадық. Қазір міне күн райы бір қалыпқа түскеннен соң құбырды іске қосамыз. Бұл құбырды іске қосу жөнінде аудандық құрылыс бөлімінің басшысы тура 2 ай бұрын берген уәдесі, бірақ проблема сол қалпы. Халықтың әлі кенезесі кеуіп отыр. Су тек кесте бойынша ғана сағатпен беріледі. Сапасы да күмәнді. Күні бойы, түні бойы суды аңдаймыз. Суды осындай міне баклашкадарға, міне түбі бәрі кір. Таза болмайтын орталық құбырдың 70% ескі. Аудан әкімдігіндегі осы салаға жауаптар елді мекенге 2013 жылдан бері су жүйесін жаңалау туралы айтып келеді. Бірақ нақты жұмыстың басталатын түрі жоқ. Мынандай вирус кезінде біз не дұрыстап қолымызды жуа алмаймыз, не дұрыстап тамағымызды қайната алмаймыз. Сол бізге енді бірінші, ең бірінші проблема осы су болып тұр. Енді біз ойлаймыз, енді шақырған мына жігіттерді шақырдық бізге. Акимат болсады ма, или местный бір жер, Нұротан болсады ма, сол әтір. Сонда бізге көмек болсын деп тұрмыз. Тұрғындар ескі құбырдың суы сапасыз болса да тоқтаусыз берілуін сұрап отыр. Өйткені күн ысығанда көршілердің бір-бірінен су сұрайтын кездері болады. Мало того, что коронавирус мы не можем. Қазір вирус жұқпас үшін қолды жиі жуу керек деп жатыр, бірақ су жоқ болса қалай жуасың? Ал берген кезде шүмектен тот араласқан батпа қағады. Батпа қарлас судың кесірінен істен шыққан тұрмыстық техникаларын тұрғындар үйлердің кіреберісіне тізіп қойыпты. Жөндеуге де келмейді. Ал құбырда қысым аз болғандықтан көп қабатты үйлердің жоғарғы жағына су көтерілмейді. Сондықтан тұрғындар ұзын сорғыны да пайдаланады. Елді мекендегі жалпы су құбыры 118 шақырым болады. Осы ауқымды жұмысты ерте көктемде бастауға ауарай кедергі келтірсе, мамыр мен маусымда елдегі эпидахуал кедергі келтіріп отыр екен. Осылық айча жылдан жылға, айдан айға созылып келеді. Как вы знаете, у нас Қазақстан бойынша төтенше жағдай жарланғандықтан жұмысты уақытында бастай алмадық. Ал қазір карантин болып тұр. Осы шектеулер алынған бойда біз су құбырын тартуды қолға аламыз. Құбыр тартуды қолға алып болғанша тұрғындар орталық жүйеден келген суды арнайы сүзге қойып пайдалана тұрмақ. Өйткені судың да сұрауы бар. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар. Шқодағы проблеманы естідік, Шығыс Қазақстанның зейін. Ал Ақмола облысының сүт зауыттарында шикізат тапшы екен. Соның кесірінен кәсіпорындар толық қуатымен жұмыс істей алмай отырған көрінеді. Лаура, жалпы қазір өңірде сүт өңдейтін 15 зауыт бар болса, бүгінде олардың жүктемесі орташа есеппен 53% қана. Шикізат тапшылығының себебі неде? Мәселені аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлы түсіндіреді. 13 жылға жоқ жұмыс істеп тұрған Есіл қаласындағы бұл зауыттың бір ауысымда 20 тонна сүт өңдей алатын әлеуеті бар. Алайда қазір ол тәулігіне 1 тонна ғана өнім өңдеп, небәрі 8%-ке жұмыс істеп тұр. Жығылғанға жұдырық демекші, карантин кезінде сатылым да 30%-ке төмендеп кеткен. Зауыт басшылығы өндіріс ошағын сақтап қалу әрі өздерін шикізатпен қамтамасыз ету үшін енді фермерлерге де қол ұшын созуға дайын екендіктерін айтады. Мы стараемся поддержать. Біз жас фермерлерді зауытқа сүт өткізу үшін шамамыз келгенше жан-жақты қолдауға тырысамыз. Құжаттарын рәсімдеуге, қарызға сиыр сатып алуға және құқықтық кеңес беру арқылы көмектесеміз. Бастысы сүт өндірсе болғаны. Бірақ қазір сүтті бағыттағы мал шаруашылығына келіп жатқан адам өте аз. Ауданда көп сиыр сауатындар жоқтың қасы дейді зауыт директоры. Мәселен, кәсіпорынның күнделікті өңдейтін 1 тоннадан астам шикізатының 200 литрдей ғана маңайдағы ауылдардан жиналса, тоннаға жуығы көрші аудандағы шаруашылықтан сатып алынады. Ал жергілікті халық неге мал ұстауға құлықсыз? Тәжірибелі фермер Бейсенбек Зинатбектің айтуынша, қазір қарапайым ауыл тұрғындарына ата кәсіппен айналысу оңай болмай тұр. Темнің өзі қазір тоннасы 60 мың, одан шөбінің өзі қымбат болып кетті. Сондықтан шағын жаңадан мал ұстаймын дегендерге қиындықтар көп. Үкімет қолдаймыз деп қолдап жатыр, бірақ үлкендерге ғана. Мысалы, мен 20 бас сауын сиыр ұстаймын десем, оған 1 миллионның жемі 1 миллионнан астам шөп кетеді. Сонда бір сиырға 100 мың теңгенің жем шөбі кетеді. Оған Есіл еңбекті қосыңыз. Сондықтан мұндай бейнеті көп шаруаға екінің бірі бара бермейді. Ал ауыл шаруашылығы басқармасындағылар шикізат тапшылығы қалыпты жағдай дейді. В летнее время у нас молоко
перебатчик заводы. Жаз кезінде біздің сүт өңдеу зауыттарының кейбірі тіпті 100%-ке дейін жұмыс істейді. Ал қыста жүктемесі төмендейтіні рас. 40-30-20%-ке жұмыс істеп тұратыны жасырын емес. Себебі қыстыгүні сүт азаяды. Сондықтан бұл табиғи жағдай. Дегенмен жауаптылар мұндай мәселенің бар екен. Әрі оны іргелі шаруашылықтардың есебінен шешуді жоспарлап отырғандықтарын жасырмады. Айталық, биыл әрқайсысы кемінде 1000 бас сауынды сиыр ұстайтын 4 ірі ферманың құрылысы басталмақ. Одан бөлек аудан әкімдіктеріне елді мекендерде мал басын көбейтіп тапсырылыпты. Дамир Берглов, Евгений Шинкаренко, Анатолий Полянный, қорытынды жаңалықтар, Ақмола облысынан. Зейін, ал Қарағанды мен Балқаш қаласының арасын жалғап жатқан автобан құрылысы бұйыл мезгілінен кеш басталыпты. Оған себеп көптеген мамандар карантиндік шектеулерге байланысты жете алмаған. Айта кетсем, бұл учаскедегі бас мердігердің екеуі де шетелдік компания екен. Қазір құрылысшылар кестеден ауытқымау үшін күндіз-түні тынбай еңбектеніп жатыр. Сонымен төрт жолақты күре жол қашан ел игілігіне беріледі? Өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп қайтты. Балқаш қаласында шомылу маусымы әлде қашан басталғанмен көлге жету әзірге мұң болып тұр. Айналма жолмен аяңдап жеткенше 5-6 сағат уақыт кетеді. Ал негізгі жолдың құрылысы 2-ші жыл қатарынан жүріп жатыр. Қарағанды Балқаш арасындағы 363 шақырым жол 5 учаскеге бөлінген. Бас мердігер түрік және Қытай компаниялары. Құрылыс басында шамамен 2000-ға жуық адам еңбек етіп жатыр. 850 техника жұмылдырылған. Мамандардың айтуынша, биылғы құрылыс кеш басталыпты. Себебі карантиндік шектеулерге байланысты жан-жақтағы жұмысшыларды жеткізу оңайға соқпаған. Өткені облыс, әр облыста тұрады, алыс тұрады. Соны пропуск пока, штаб пока, анализы, ПЦР. Сол жағынан қиындық болды, бірақ қазір бәрі шешілді, адамдар жетіп жатыр, келіп жатыр, бәрі жұмысқа кірісіп жатыр. Мұнда жұмысқа кедергі болмас үшін санитарлық талаптар қатаң сақталады екен. Сондықтан болар осы күнге дейін учаскеде бірде-бір науқастыр келмеген. Қазір олар екі ауысыммен тәулік бойы үзіліссіз жұмыс істеп жатыр. Жоба жетекшілері құрылыс сапасына кепілдік беріп отыр. Әр этап сайын біз тапсырып отырамыз. Егер жолдың сапасы жеткілікті деңгейде жасалынған болған болса, бізге келесі этапқа жұмысқа бізге рұқсат беріледі. Сол бойынша біз жұмысымызды жалғастырамыз. Егер қандай да күмән болған болса, немесе сапасы төмен болса, немесе сәтсіз болған болса, ол жұмысты қайтадан жасауға бізге тура келеді. Сол себептен екі жұмыс жасамас үшін біз сапасына өте көңіл бөлеміз. Жол құрылысына жауапты мамандар төрт жолақты автобанның екеуі биыл ашылатынын айтады. Ал 2023 жылы жоба толық аяқталмақ. Құны 242 миллиард теңге. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демеспаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Маңғыстау облысында Каспиге шомылуға әзірше рұқсат берілмейді. Суға түсу маусымының қашан басталары аймақтағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты. Қазір өңірде күн сайын қауіпті індетті жұқтырған 4-5 адам тіркелуде. Бүгінгі күнге дейін 176 адамнан вирус анықталса, соның 40%-ы Бейнеу ауданының тұрғындары. Бейнеу ауданы мен Ақтау, Жаңаөзен қалаларында блок бекеттер тәулік бойы жұмыс істеуде. Мәдени спорттық шараларды, отбасылық той жиындарды өткізуге қатаң тыйым салынған. Мейрамхана, тойханалар, кинотеатрлар мен балалар аттракциондары жабық. Халықтың, тұрғындардың денсаулығына әлде де қауіп бар. Сондықтан күнделікті өмірде сақтық шараларын қатаң ұстанған жөн. Өзіңіздің, жақындарыңыздың денсаулығы ең алдымен өзіңізге байланысты. Және оны барлығымыз жауапкершілікпенен сезінуіміз керек. Зейін, Түркістан облысында қарбыз пісті және қазір диқандар қауымы әрбір гектарынан 25 тонна өнім жинап Ресейге экспорттап жатыр. Дұрыс-ақ, бірақ осы ерте шыққан жеміс-жидектің сапасы қандай? Адам ағзасына қауіптілігі жоқ па? Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Жетісай ауданы бақташылықтың отаны деуге болады. Олай дейтініміз жергілікті жұрттың жартысы қауын қарбыз егеді. Солардың бірі Бекжігіт Мүйтенбаев. Биыл ол қарбыздың ерекше түрін өсіріп шығарды. Сорты Долби деген сорт бұл. 65 күндік, сонда өз жетепсетін сорт. 16 мартта еккенбіз. Екі қабаттық еккенбіз, дуга ағып. Ауа райы сәл биыл қолайсыздау болды. Сонда да енді 25 майға пісіп шықты енді. Жетісай ауданындағы жалпы егістік алқабы 78 мың гектар. Оның 14 мыңы қарбыз бен қауынға тиесілі. Олар жаздың басында жеміс береді. Қазір құлпынай, алмұрт, алмалар пісіп қалды. Заттарды Шымкенттен, Алматыдан арнай заказбен алдырамыз. Және бізге келген заттар күнделікті токсикологиялық лаборатория бар осы павильонның. Күнделікті тексеріп, нитраттары қалай артық па, кем ба, мына зат сатуға келеді, мына зат сатуға келмейді деп күнделікті тексеруден өткізіп отырады. Қазір
но коронавирус карантинның кезі ғой. Тем более қазір бұрынғыдан да қадағылау күшейтілген. Нитрат тест барлық саудагерге ортақ міндет. Жеміс жидектер арнайы зертханада күн сайын тексеріледі. Бізге дейін автобус жерден алған уақытта ол жақтан тексеріледі, бірақ қосымша ретінде біз тағы да өзіміз тексеруден өткіземін. Әрқайсы нитраты, мысалы алманың нитраты 60 миллиграмм болатын болса, ол 60-тан асып кеткен жағдайда халыққа, сатып алушыға ескерту айтылады. Егер тағы да сол затты келесі күн алдыратын жағдайда, онда ол сатылымнан алынады. Тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы және қауіпсіздігін бақылау департаментінің мамандары базарда мұқият болуға кеңес береді. Жыл басынан бері Түркістан облысында 43 улану дерегі тіркелген. Оның бір бөлігі жеміс-жидек көкөністен ұшынған. Осы көкөніс жеміс-жидектерді арнай сауда орындарынан алған ұсынамыз. Мынау көшелердегі жабайы сауда орындарынан алып қажет жоқ деп санаймыз. Енді оны алған уақытта да әрине оның әрқайсының сол сатып тұрған адамдардың, сатушылардың санитариялық жағдайына қарау керек, тазалығына қарау керек. Тұтынушылар талаптардың сақталуына мән бермейді. Сондықтан мамандар жеміс-жидек көкөністің зертханадан өткен анықтамасын сұрауға кеңес береді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбішев, хабар Түркістан облысы. Қымбатты көрермен, тілшілеріміздің түйгені осы, ертеңге дейін қоштасамыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.